Ата-бабаларымыздың найзаның ұшымен, білектің күшімен қорғап, бізге аманат етіп қалдырып кеткен жерін қорғау біздің парызымыз. Сол кең байтақ жерімізге ие болар келер ұрпақ бүгінгі жас студент. Қазіргі таңда мемлекетімізде жоғары оқу орындары құрамында 26 әскери кафедра жұмыс атқарып жатыр. Солардың бірі Қорқыт-ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің әскери дайындық кафедрасы. Әскери дайындық кафедраның мақсаты, жалпы айтатын болсақ, мемлекетіміздің қарулы күштеріне бейбіт және соғыс заманына әскери мамандардың резервін дайындау. Ал ашып айтсақ, қарулы күштерді патриоттық және идеялық адамгершілік рухта тәрбиеленген жоғары сана сезімді тәртіпті отанына халқына шынайы берілген білімі бар әскери машықтылығы мен ептілігі қалыптасқан бейбіт және жауынгерлік жағдайда жүктелген міндетті абыроймен орындай алатын әскери мамандарды даярлау болып келеді. Бұл сапалар әскери кафедра және жоғарғы оқу орнында азаматтық мамандығы бойынша оқу процесі кезінде және әскери бөлімдегі оқу жаттығы орталығындағы оқу жиыны барысында алатын білімі мен тәжірибелік машығы негізінде қалыптасады. Қорытындысында Қызылорда мемлекеттік университетінің құрамындағы әскери кафедра 1999 жылы қалыптасқан болатын. Содан бері қарап отырсаңыздар 14 жыл өткен екен. 14 жылдың ішінде 1761 адам әскерден өтіп, оның ішінде 1308-і қордағы лейтенант әскери шен алған және тиісті әскери мамандық алған 453 адам студентіміз, түлектеріміз запаста сержант әскери шен алған. Осы бітірген түлектердің біршамасы қазіргі кезде қарушы қатарында қызмет етуде, бірсыпасы мемлекетімізде территориясында құқық қорғау органдар қатарында. Ал бір қатары мемлекеттік қызметі. Бүгінде 300-ге жуық студент білім алатын әскери кафедра нағыз тәртіпке бағынған. Әскери дайындық кафедрасына қабылдану үшін ең алдымен студенттер Қазақстан Республикасының азаматы болуы тиіс. Жасы 25 жасқа дейінгі, денсаулық жағдайы әскери қызметке жарамды болуы маңызды. Студенттердің әскери қызметке жарамдылығы оларды әскери даярлық басталар алдында, сондай-ақ оқу жиындарының қарсаңында қорғаныс істері жөніндегі әскери дәрігерлік комиссияларының дәрігерлік куәландыру нәтижесі бойынша анықталады. Әскери кафедрада оқитын әскери даярлық бойынша емтихан тапсырған және оқу жиынынан өткен студенттер жоғары оқу орнын бітіргені туралы диплом алғаннан кейін әскери тағылымдамаға жіберіледі және одан бекітілген тәртіпке өткен соң ғана оларға лейтенант әскери атағы беріледі. Қазіргі уақытта әскери кафедрада бары жоғы 282 адам оқып отыр. Соның ішінде 98 адам көріп тұрсыздар. Мемлекетіміздің қорғаныс министрінің бірінші орынбасары штабының бастығының 155-ші бұйрығына сәйкес 24 маусым және 23 шілде аралығында жиыннан өтеді. Жиын мақсаты студенттердің 2,5 жыл бойылған теориялық білім мен тәжірибелік машықтарын шыңдау жетілдіру болып келеді. Биыл университетінің әскери кафедрасында запастағы офицерлерді дайындау бағдарламасына сәйкес жақын қашықтықта әсер ететін тасымалды зениттік зымыран кешені мен қаруланған бөлімшелерді ұрыста пайдалану және әскердің әскери шаруашылық қызметінің экономикасы және қаржымен қамтамасыз ету мамандықтары бойынша әскери дайындықтан өткен 98 курсант отан алдында адал қызметін өтуге ант берді. Қазақ батырлары айтып өткенде біз қазақ халқы патриотпыз, яғни елжандылықпыз. Елжандылық бұл өз отанын сүйу, өзіне сеніп, өзге де адамзатқа сеніп, өз халқына, қоғамға қызмет ету. Осы сөзді курсанттар және басқа да әскери қызметшілер өз жадында өмірде ұстау керек деп ойлаймын. Және де әскери өмірдің қиыншылықтары қандай екенін жете түсініп біледі. Оқу жиында ең маңызды сәт ол курсант қолына қару алып, өз отанына қызмет етуге, отанын қорғауға ант етуі. Жалпы кафедраның офицер оқытушылары құрамы мен студенттері университет арасында ғылыми зерттеу жұмыстарымен үнемі айналысып отырады. Сондай-ақ облыс және университет көлеміндегі басқа да іс-шараларға қатысады. Білім алушы студенттерге патриотизм сезімдерін қалыптастыру, оқу-тәрбие жұмыстарын жетілдіру мақсатында әрбір семестрде взводтар арасында жауынгерлік сайыс өткізіледі. Біз жақын қашықтықта әрекет ететін тасымалды зенит зымыран кешенімен қаруланған бөлімшелерді ұрыста қолдану 041-049 әскери есептік мамандығы бойынша білім алудамыз. Білім алу барысында тасымалды зенит зымыран кешенінің материалдық бөлімі, зениттік кешендердің атыс және ұрыс жұмыстары,
әскери топография, тактикалық дайындық, әуе шабуылына қарсы қорғаныс пәндері бойынша 2,5 жыл бойы теориялық білім алып, бүгінде сол алған білімімізді оқу-дала жиынында практика жүзінде жүзеге асырғалы отырмыз. Біздің мақсат міндетіміз осынау ұлан-ғайыр даламызды бабаларымыз ақтық демі қалғанша аянбай қорғап бүгінге жеткізді. Сол бабалар ерлігін үлгетіп, еліміздің тәуелсіздігі мен бейбітшілігін қорғап, ұрпаққа аманатты ол біздің абыройлы міндетіміз деп білеміз. Бауыржан Момышұлы бабамыз тәртіпке бағынған құл болмайды деген. Расымен Қорқыт Атадағы Қызылорда мемлекеттік университетінің алғашқы әскери кафедрасында білім алып жатқан жастар ең алдымен тәртіпке басы еді. Және мұнда білімді, патриот, елін жерін қорғайтын нағыз азаматтар шығады. Таусындай қатар төсілген, шеру таққан көркіне елін сезінген, ән салшы, сарысын, қазақстанды. Қорқыт Атадағы Қызылорда мемлекеттік университетінің әскери дайындық кафедрасында отанға адал қызмет ететін, патриотизм мен ізгілік рухында тәрбиеленген психологиялық мығым, жігерлі қазақ елінің нағыз азаматтары тәрбиеленіп келеді. Өсер елдің нағыз патриот азаматтары көп болсын.